Талдықорғанда хоккей мен коньки спортынан жарыс өтті. Бұл жетісулық жастардың Алматыда өтетін дүниежүзілік қысқы универсиадаға қолдау деуге болады. Сайысқа 100-ге жуық мектеп оқушылары қатысып, әп-сәтте жарыс көрігін қыздырып жіберді. Айта кету керек, аймақта қысқы спорт түрлеріне деген қызығушылық жылдан жылға артып келеді. Әсіресе хоккей мен коньки спортына құмартушылар көп. Қазір облыс орталығындағы әрбір мектепте сырғанау алаңдары мен шағын мұз алаңдары бар. Енді алдағы уақытта бұндай жарыстар көптеп ұйымдастырылады. Оның ішінде осы қысқы спорт түрлері, әсіресе алдағы уақытта жастар жөніндегі комитеттер, жұмысшы жастар, жұмыссыз жастардың арасында осы жарысты жалғастыратын боламыз.